Біліп жүрімінге қош келдіңіз, біліп жүрімінге жазылыңыз. Кезіндегі кеңестер одағы Орталық партия комитетінің ұйғарымымен 1986 жылы желтоқсан айының ортасында Ресейдің Ульяновск облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы болып істеген Геннадий Васильевич Колбин Қазақстан Орталық партия комитетінің бірінші хатшысы болып тағайындалады. Кеңес одағы құрамындағы ұлттық республикалардың бірі Грузиядағы Орталық партия комитетінің екінші хатшысы болып 1975-1983 жылдар аралығында жұмыс істеген Геннадий Васильевичтің ұлттық саясаты жеткілікті түсінуі қай деңгейде екендігін кім білсін. Орал таулары аймағының азаматы өзінің еңбек жолын 1942 жылы зауытта шәкірт болып жұмыс бастаған көрінеді. 1955 жылы Орал политехникалық институтын сырттай бітіріп, сол өзі істеген зауытта партиялық сатылап осы жолын бастайды. Кейіннен өсе келе төменгі Тагил қалалық партия комитетінің бірінші хатшысы, артынан Свердловск облыстық партия комитетінің екінші хатшысы болып жұмыс істейді. 1986 жылдың 16 желтоқсаны Мәскеуде жіберумен Разумский Георгий Петрович бастаған делегация келіп, Қазақстан Орталық партия комитетінде 18 минутқа созылған пленумда Колбин Геннадий Васильевичті бірінші хатшысы болып тағайындайды, яғни қазіргі тілмен айтқанда президент. Бұл шеттен әкеліп тағайындау, қалай десек те Қазақстан халқының ой-пікірімен санаспау және жергілікті тұрғындарды менсінбеу еді. Осыдан барып келесі күні 17 желтоқсанның ызғарында қазақ жастары Орталық комитеттің алдындағы Брежнев атындағы алаңға жиналған болатын. Айналадағы көшелерден алаңға құйылған жастар тобы болып, өткен пленумдағы тағайындауға өздерінің наразылықтарын білдіріп, Қазақстанның өз азаматын тағайындауды талап еткен еді. Дегенмен, кеңестер одағын дүрсілкіндірген бұл оқиға республикамызда тарихи сонымен қатар әлеуметтік экономикалық және саяси дағдарыстың бар екендігін көрсетіп берді. Қай жақта және қай деңгейде жұмыс істесе де еш уақытта мұндай оқыс оқиғаны көрмеген Колбин Геннадий Васильевич бірден Мәскеудегі қожайынмен хабарласып болып жатқан оқиғаларды жайып салады. Осылай Кремльде отырған басшының жарлығымен бейбіт шеруді уақыт созбай тарату үшін Метель деп аталатын арнайы іс-шара ұйымдастырылды. Бұған әскери бөлімдер және арнайы құрылымдар қатысады. Бұл көтерілісті жазалау, қар еріп, көк шыққанға дейін созылады. Осы іс-шара барысында 99 адам түрмеге жабылып, қайсы біреу ату жазасына кесілді. Сондай-ақ 83 адам аралығы 1,5 жылдан 15 жылға дейін сотталып кетті. Республикада ішкі істер министрлігінен 1200-дей адам жұмыстан шығарылып, денсаулық сақтау мен транспорт министрлігінен 309 адам орнын босатса, ел көлеміндегі 10-нан аса жоғары оқу орынның ректорлары лауазымынан айырылды. Мұнан басқа да тазалаулар біртіндеп іске асырылып жатты. Сол күндерде газет беттерінде әсіресе орыс тілінде шығатын баспасөзде «Большие принципиальности», «Социальная справедливость» және «Снять с работы» тақырыбындағы материалдар жиі жарияланып тұрды. Қалай дегенмен де бұлай шұқшия тазалау Мәскеудің қолпаштауымен елімізге келген Колбиннің білімінің таяз ой-пікірі және өрестің тар кеңестік жүйенің жай ғана номенклатурада адам екендігін көрсетті. Партиялық шеңбердің айналасында ғана ойлай алатын және одан әрі дамымай қалған кісі екенін танытты. Колбиннің республика партия ұйымының жетекшісі болып тағайындалса салысымен елдегі партиялық және мемлекеттік жүйеде жаппай тазалау, аттестациялау кең көлемде жүргізілді. 1987 жылдан бастап Қазақстанда облыстық партия комитетінің жауапты іс жүргізушілерінің 28%, сондай-ақ қала мен аудандық партия комитеттеріне істейтіндердің 3-тен 1-і орындарынан босатылды. Сонымен қатар 1988 жылы партиялық жүйеде істейтіндердің 78% және кәсіподақ саласындағылардың 94% сондай-ақ комсомол саласында істейтіндердің 67% толық аттестациялаудан өтті. Колбиннің сол кезеңінде тағы бір ұсынысы Алматының серіктес қаласы Қапшағайда
кішіметражды ОК автомобилінің заводын ашып, және осы қаланың тұрғындарын 350 мың адамға жеткізу болды. Бірақ істелінуге тиіс ұсыныстардың көпшілік бөлігі іске асырылмады. Тіпті қысқарылуға тиіс 5 облыстың да 2-ке ғана жүзеге асырылды. Айтары болсақ, 1988 жылы 2 маусымда Қазақ СССР жоғарғы президиумының жарлығымен Маңғышлақ облысы таратылып, оның аумағы Гурьев, қазіргі Атырау облысына берілді. Сол секілді Торғай аймағы таратылып, оның аумағы Қостанай және Целиноград, қазіргі Ақмола облысы облыстарына бөлінді. Дегенмен, бірінші хатшылыққа келген Колбиннің ұлттық саясат жөніндегі ұстаған бағыты жан-жақта терең зерттелмеген, өресі тәртіпті қайсыбір ой-пікірлер қазіргі күндер үнілі оқып қарасаң күлкі тудырлықтай. Сол тұстағы көтерген бір ұранның мән-мағынасы мынандай: нақтырақ болсын деп орыс тілінде айта кетейік: делайте все, что не разъединяй, а объединяй. Теперь каждый казах руководитель должен заботиться о русских, а русский руководитель о казахах. Бірақ осы көтерген ұранын жүзеге асыра алмады. Әрине, осындай алға қойған іс-шаралары сол 1986 жылы желтоқсан оқиғасына байланысты жарыққа шыққан. Кеңестер одағы орталық партия комитетінің 1987 жылғы шілде айындағы «О работе Казахской республиканской партийной организации по интернационализму и патриотическому воспитанию трудящихся» атты қаулысына сүйеніп, алдында айтылған мағынасы түпке тұрғысыз күлгі тудыратын ақымақ ұрандар болатын. Оның әсіресе бар күш қайратын салып шұғыл түрде кіріскен ісі республика көлемінде интернационализмді дамыту шарасы болды және КСРО орталық комитетінің хатшысы. Лигачевтің кеңес одағы аумағында ішімдікті тұтынушылықты біртіндеп қысқарту жөніндегі атқарылып жатқан жұмысына республика басшылығын уақыт созбай тікелей қатыстырып ұйымдастыруы еді. Қалай деп айтсақ та, қандай баға оған берсек те, Колбиннің 3 жылға таяу билігі Қазақстан қоғамына айтарлықтай ешқандай өзгеріс әкелмеді және есте тұрарлықтай шоқтығы биік-ау деп санарлық ешқандай жұмысы болмады.